Жалпы бұл өмір сынақты өмір. Әрбіріміз жақсы амал жасауда бекем болуымыз керек. Бауырым, Алла анаңыздың алдынан жарылқасын. Бұл енді Аллах Тағаланың анаңыздың маңдайына жазған тағдыры. Аллах Тағала әрбір адамзат баласының уақытын, өмірін, ғұмырын белгілеп қойған. Қасиетті Құран-ы Кәрімде Аллах Тағала әрбір адамзат баласының өмірі белгілі. Оларға ажалы келген сәтте бір мезет ілгерілетілмейді, бір мезет кешіктірілмейді дейді. Анаңыздың Алла алдынан жарылқасын. Енді дегенмен де тірі адам тіршілігін жасау керек. Әкеңіз қайтадан және бір әйел кісіге үйленіп жатқан болса, ол әйел кісі де сіздің анаңыз болып есептелінеді. Яғни әкеңіздің жұбайы сізге анаңыздың орнын басушы ана болып есептелінеді. Ол кісіні құрметтеу Алла Тағаланың алдындағы міндетіңіз болып есептелінеді. Жалпы Алла Тағала қасиетті Құран-ы Кәрімде айтады: "Әстаизу биллах ва'абудуллаха ва ла тушрику бихи шай'ан ва бил валидайни ихсана". Алла Тағалаға ешбір нәрсені ортақ қоспай құлшылық қылыңдар да ата анаға жақсылық жасаңдар дейді. Сол анаңыздың орнына келіп ана болып жатқан анаңызды құрметтесеңіз, әкеңіз сіз үшін разы болады. Ал енді әкеңіз сіз үшін разы болатын болса, инша Аллах Тағала сізді екі дүниеде бақытты құлдарының қатарында етеді. Ата ананы құрметтеу әрбір перзенттің негізгі міндеті болып есептелінеді. Сол себепті анаңыздың орнына ана болатын адамға қандай қиыншылық болса да жақсылық жасаудан аянбаңыз. Жақсылық жасаудан тыйылмаңыз. Ал енді сол анаңыздың орнына келген ананы өгей ана деген сөзді мүлде айтпаңыз. Сіздің перзенттік міндетіңіз анаңыздың орнындағы анаңызды да құрметтеу болып есептелінеді. Бұл асыл дініміз ислам шариғатының талабы. Алла сізге иншалла бақытты өмірді нәсіп етсін. Луговойда, Жамбыл облысында күшті медреселер болған, қайта соны ашса дейді. Аллаға шүкір, қазіргі таңда Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы, бас мүфтиіміз бастаған ұжым өте үлкен ауқымда қызметтер атқарып жатыр. Өңір өңірлерден медреселер ашылуда, медреселердің дәрежесі көтеріліп, колледж статусын алуда, қаншама медреселердің іргетасы қалануда. Алдағы уақытта Алла нәсіп етсе, бұл медреселер қайтадан жаңғыру табады деп үміт етеміз. Иншалла ел жұртымыз үшін сондай рухани азық беретін медресе мектептердің көп болуын Алла нәсіп етсін иншалла. Азамат Искандиров, екі әйел жайлы не дейсіз дейді. Екі әйел жайлы, көп әйелдік жайында қазіргі таңда да мынау телевидениеларда да сондай ақырғы кезеңде кеңінен тарап жатқан дүниелер ғой. Екі әйел алу шариғатымызда рұқсат етілген дүние, бірақ екі әйел алсын деп міндеттемеген. Жалпы әрбір адамзат баласының, оның ішінде ер азаматтардың мойнына жүктелген дүние отбасына еге болу, отбасына рухани азық беру, отбасын ешкімнен кем қылмай азық-түлікпен, баспанамен, ішіп-жеммен қамтамасыз ету деген нәрсе жүктелген. Сол себепті қазіргі таңда екі әйел алып үлкен қиын жағдайда қалып жатқан азаматтар бар. Жалпы екі әйел алу бұл қызыққандықтан, нәпсі құмарлықты басу үшін баратын дүние емес. Әйел біріншісі, екіншісі, үшіншісі, төртіншісі болса да ер азамат үшін үлкен жауапкершілікті талап етеді. Үлкен аманат. Дана халқымыз аманат, аманатқа қылма қиянат дейді. Сол себепті екі әйел алу мәселесіне өте байсалдылықпен иман таразысына сала отырып бару керек. Ал енді жай ғана қызуғандылықпен баратын дүние емес. Бұл үлкен ұлы жауапкершілік. Бұл дүниеде ер азамат екі әйел алып, екі әйелінің арасында әлсіздік танытып, әділдік қыла алмайтын болса, Құдай сақтасын, Аллах Тағаланың алдында үлкен жауапкершілікке тартылатындығын айтады. Сол себепті иншалла біздерге негізгі мақсат адамдықтан, адами болмыстан айырылмау. Әрбір ер азамат шаңырағына бекем болу керек. Ал енді жағдай жетіп,
өзіңіздің адами, имани ахуалыңыз жоғары деңгейде болатын болса, екі отбасына қиянат қылмай, аманатыма берік алып барамын дейтін болсаңыз, шариғат рұқсат еткен дүние.